Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен суперфуд рецепттері. Бүгін осындай керемет чак-чак дайындадым. Ең алдымен бізге керекті жарты қасық ас тұзы, 150 мл суымыз, 150 мл сары майымыз, жарты қасық дрожжымыз және де ұн бізде 250 мг. Ұнды араластырып, қою болғанша әбден араластырамыз. Бізде қолға жабыспайтын қамыр дайын болу керек. Қамырымыз қоймалдың болды. Енді астына ұн салып, осылай илейтін боламыз. Достар, канал пайдалы болса тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар. Қамырымыз дайын болды. Өздеріңіз көріп отырғандағыдай қолға жабыспайды. 3 бөлікке бөліп, целлофанға сала тұрамыз. Үшінші қамырымызға біз какаоны араластыратын боламыз. Какаоны араластырып, осындай қоңыр түсті қамыр бізде дайын болады. Дайын қамырымызды 5 минутқа тоңазытқышқа сала тұрамыз. Тоңазытқыштан алған соң жұқалап қамырымызды жаямыз. Қамырымыз өте жұқа да емес, қалың да емес, осындай домалақ ішіне етіп жайып, ортасына ұн сеуіп, үшбұрышты қылып осылай қоя тұрамыз. Келесі какао қосылған қамырымызды жаямыз. Алдыңғы қамырдың көлеміне қылып үлкендеу, дөңгелектеу қылып жаямыз. Арасына ұн сеуіңізге болады осылай жайған мезгілде. Қамырымызды жайып, бұны да үшбұрышты қылып қоя тұрамыз. Келесі қамырымыз дайын болды. Енді ортанша екінші қоңыр түсті қамырды ортасына салып, ең бірінші дайындаған қамырымызды үстіне жабамыз. Осындай жан-жағында артық қамырдың қалдықтары болса, осылай кесіп алып тастасаңыздар болады. Енді осы қамырдың өзін жан-жағын кесіп төртбұрышты қылдырамыз. Жан-жағын төртбұрышты қылып, әрқайсысын ортасынан осылай тураймыз. Келесі жағынан осылай өткенде бізде кубик дайын болады. Осы кубигімізді алып, екі жақ бұрышын осылай бір-біріне жапсырамыз. Жапсырғанда бізде осындай пішіндес чак-чактарымыз дайын болады. Чак-чактарымыз дайын болды. Арнайы қыздырылған күнбағыс майына отымызға пісіріп аламыз. Екі жағын қызарғанша ұстап, қуырып аламыз чак-чагымызды. Енді біз чак-чагымызға сироп дайындаймыз. 100
мл суға қант салдым, 100 грамм қант салдым, 2 қасық медімізді салдық, балымызды және лимонның кішкентай түбін сықтық. Сол лимонның кесілген жартысында суымызға салып қойдық, өздеріңіз көріп отырғандағыдай. Енді сол сиропқа дайын болған чак-чактарымызды салып аламыз. Мінекей достар, чак-чагымыз дайын болды, дәмін қарап көрейін. Назарларыңызға көп рахмет. Каналға тіркеліп, лайк, коммент қалдырыңыздар.